жоғары аяқ киімі жеңіл өнеркәсіптің бір саласы. Елімізде өнеркәсібі ертеден дамыған. Ісмерлер болары аяқ киімдерді өздері тіккен. Теріні қолдан илеп, оның жеткілікті шикізат қорын жасап отырған. Кейінірек бұлары шығаратын зауыттар іске қосыла бастады. 19-шы ғасырдың басында Петропавл қаласында, сол ғасырдың аяғында Семей қаласында сиыр қой терілерін илеп, аяқ киім тігетін арнаулы кәсіпорындар ашылды. 1941-65 жылдар аралығында Жамбыл, Петропавл, Батыс Қазақстан облыстарында бұлғары шығаратын зауыттар салынды. Соғыс жылдары көшіріліп әкелінген бұлғары зауыттарының жабдықтары негізінде Жамбыл, Қызылорда және Петропавл қалаларында жаңа кәсіпорындар құрылып, бұлғары аяқ киім өнеркәсібі жеке сала ретінде қалыптасты. Еліміздегі аяқ киім фабрикалары Алматы, Қызылорда, Қостанай және Семей қалаларында орналасқан. Олар жылына миллиондаған аяқ киімді сатылымға шығарады. Сондай кәсіпорындардың бірі өңіріміздегі Тараз бұлғары аяқ киім жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Бұлғары аяқ киім өндірісінің жағдайын білу үшін бүгін бизнес жоба бағдарламасы дәл осы жерге келді. Кәсіпорын 2002 жылы Жамбыл бұлғары аяқ киім акционерлік қоғамының базасында құрылады. Бұлғары аяқ киім цехы Германия, Австрия, Италия, Чехословакия елдерінен әкелінген 359 бірлік жоғары сапалы техникалармен жабдықталған. Олардың негізгі бөлігі 89-2013 жылдар аралығында алынған. Біз алғаш рет осы кәсіпорынды алған кезде бар болғаны 50 адам жұмыс істейтін. Ойлап көріңізші, 19 гектар немесе 65 мың шаршы метр аумақтағы үлкен комбинатта бар болғаны 50 адам жұмыс істейді. Бірақ ұзақ жылдар бойғы еңбектің арқасында құрамымызды кеңейттік. Қазір өндіріске 360 адам жұмылдырылған. Олардың барлығы білікті мамандар. Тараз бұлғары аяқ киім зауытының өнімдері тек Қазақстанға емес, шет елге де танымал. Қазіргі таңда ерлерге арналған аяқ киімдер мен арнайы тапсырыспен жұмыс аяқ киімдер де тігіледі. Ал әйелдер мен балаларға арналған үлгілерінің жобасы дайындалып, бірнеше жылда жұртшылықтың назарына ұсынылмақ. Қазір осы жобаға байланысты Ресей мен Украинадан арнайы мамандар шақырылған. Тараз бұлғары аяқ киім жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің өндіріс көлемі 2014 жылы кәсіпорын 20 мың аяқ киім шығарған, ал 2016 жылы өндірісті ұлғайтып 135 мыңға дейін жеткізген. Дәл осы жылы 11 айдың қорытындысы бойынша кәсіпорыннан 150 мың аяқ киім сатылымға шыққан. Біз қазір көбінде мемлекеттік мекемелермен, мемлекеттік холдингтермен жұмыс істейміз. Қазіргі тапсырыс берушілеріміз инжиниринг акционерлік қоғамы, төтенше жағдай министрлігі тәрізді органдар. Әрине, ер адамдарға, оның ішінде әскери адамдарға, зауыт қызметкерлері үшін арнайы тапсырыспен жасаймыз. Бұлғары аяқ киімнің жасалуы шикізатты қабылдаудан басталады. Қоймаға ірі қара малдың терісі тапсырысқа сай күніге әкелінеді. Әкелінген тері бірден бұлғарыны өңдеу цехына жіберіліп, аяқ киім өндірісінің алғашқы процесі басталады. Қабылданған шикізаттар келесі цехқа жіберіледі. Яғни бұл жерде арнайы 10 тонналық айналымға шикізаттар салынып, 2-3 сағат бойы арнайы процесте болады. Қажетті тері ірі қара және ұсақ малдан алынады. Біз шикізаттың барлығын жергілікті шаруа қожалықтардан, жеке тұлғалардан аламыз. Әрине, Қазақстанда мүлдем жоқ, тек Ресейден ғана табылатын бұйымдар бар. Бауы, жиектері тәрізді аяқ киімнің кейбір қажетті заттарын арнайы тапсырыспен сатып аламыз. Бірақ айта кету керек, аяқ киімнің моделіне байланысты 70%-дан 90%-ға дейінгісі отандық өндіріске тиесілі. Бұлғары мал терілерін химиялық және механикалық әдістермен өңдеу арқылы алынатын материал. Одан аяқ киім, сырт киім, айылтырман, галантерея, техникалық бұйымдар жасалынады. Бұлғары жасау үшін терінің жүні жетіледі. Шелі сылынып, қыртысы жазылады. Терінің өзенін, яғни ортаңғы қабатын өңдей отырып, бұлғары алынады. Ал бояу бөлімінде терлер арнайы айналымға келіп жүктеледі. Айналымның көлемі 7 тонна. Ресей, Германия елінен әкелінген бояулар арнайы терлерге қосылып, бірнеше сағат бойы бұл процесс жүргізіледі. Теріден бұлғары алудағы маңызды процесстердің бірі теріні бояу. Тері ұқсатушылардың арасындағы ең көп тарағаны және ұқсатудың ең тиімді тәсілі қабыққа салып бояу.
жоғары өңдеу цехындағы соңғы бөлімше финиш деп аталады. Бұл бөлімше Италиядан әкелінген жоғары сапалы 85 бірлік техникамен жабдықталған. Кептіру, престеу, терінің салмағын көлемін өлшеу жұмыстары осы жерде жүргізіледі. Дайын болған бұлғар аяқ киім зауытының басты жұмыс күші тігін цехына жіберіледі. Сырью астынан обработан өткеннен кейін бізге келеді отделшын цех, әрлеу цехына келеді. Соны біз сортқа бөлеміз, беті тазасын бір бөлек, бетіне нашарлауы болса, шлифовка деген бар, бетіндегі жаңағы нелерін, пырықтарын ал, дейді, соларын алып тастаймыз. Шу бөліміне өлшеміне қарай дайын болған тігілер бірден тігін цехына жеткізіледі. Зауыт бойынша ең көп жұмысшы да осында. 150 тігінші сатып алушының көңілінен шығу үшін тыным таппай еңбектенеді. Бірінші табанын клейлейміз, колодка жібереміз, заготовканы тартады бізге. Одан дайын өнімді тексеріп, кесерімді үшін десмада ексіменде қиылады. Орта есеппен күнде 1000 парға дейін шығарамыз. Өңіріміздегі бір ғана кәсіпорын дегенмен бәсекелестік жоқ емес. Әсіресе көрші айыр қалпақты ағайындардан келетін аяқ киім өнімдерінің базарлар мен дүкендердің жартысына жуығын жаулап алғаны жасырын емес. Бірақ олардың өзі Қырғызстан емес Қытайға тиесілі тауарлар. Сапасы тіпті сын көтермейді, дейді мамандар. Обувь вы внутри, ну, полгода потолок, вы его выкинете, китайскую обувь. Қытай, Қырғызстан дегенмен олардың жарамдылық мерзімі жарты жылға дейін, одан кейін оларды лақтыра беруге болады, ал бағасы қымбат. Дегенмен сапалы тауар тек табиғи былғарыдан жасалады, оны ұзаққа дейін киюге болады. Сонда она дорогая. Если у нас стоит она 15 тысяч, то наша обувь в Астане... Тараз бұлғары аяқ киім өнімдерінің бағасы. Кәсіпорындағы ең арзан деген аяқ киімнің құны 9000 теңге көлемінде, ал ең қымбат аяқ киімдерді 15000 теңгеге аласыздар. 2009 жылы тігін цехына италиялық өндірушілердің Масконе, Рици, Карлигиано, Джимата, Карлеси, Мастардини сынды 7 бірлік техника салынған. Содан бері жұмыс қарқынды жүріп, өнімнің сапасы да жоғарылады. Дайын аяқ киімдер италиялық технологиямен жасалған. Яғни үстіңгі бөлікке арналған бұлғарының жартылай фабрикатталуы 12 сағат бойы суда тұрған аяқ киім терісі мүлдем зақымданбайды. Зертханалық тексеруден өткен аяқ киімдерге серіктестікті 15 жылға дейін жарамдылық мерзімін бере алады. Бүгінде Тараз бұлғар аяқ киім өнімдерін қаламыздың 4 жеріндегі нүктеден алуға болады. Сондай ақ Павлодар, Қызылорда және Шымкент қалаларында арнайы бөлімдер ашылған. Башысының сөзінше, қазір мемлекеттік бағдарламаларға қатысуға аса зор көңіл бөлініп отыр. Ну, я вам сразу скажу, основные игроки Республики Казахстан это ЖТСУ. Қарағанды, Семей, Шымкент, Атырау тәрізді қалаларда да өндіріс орындары бар, бірақ олардың өндіріс көлемі үлкен емес. Бізде теріні шикізат күйінде бастап, аяқ киім дайын болғанға дейін барлық процесс жүреді. Әрине, нарықта басқа да ойыншылар бар. Олардың бәрі мемлекеттік бағдарламаға қатысады. Шынын айтқанда, қазір мемлекеттік бағдарламаның қолдауынсыз кәсіп жүргізу қиын. Тараз бұлғар аяқ киім жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің өнімдері барлық стандартқа сай сертификатталған. 370 адамды жұмыспен қамтып отырған кәсіпорынның алар асуымен бағындырар белесі көп. Жеткен жетістіктері де жетерлік. Сауда нарығындағы 14 жыл ішінде алтын сапа, халық таңдауы сынды үлкен конкурстардан жүлделі орындарды иеленген. Биылда Қазақстанның үздік тауары 2016 байқауына қатысып, халық тұтынатын үздік тауар номинациясының бас жүлдесін иеленді. Аяқ киім өндірісі еліміздегі инвестициялды қажет ететін және дамып келе жатқан саланың бір түрі. Әрі отандық өнімдердің қатарын арттыратын да дәл осы бизнес. Алдағы уақытта сіздерді біздің еліміз үшін тиімді әрі табысты деген өзге де кәсіптілермен таныстырамыз. Бізбен бірге болыңыздар.